Өзім орыс болам, Сергей қызы Юля болам. Мынау менің сіңлім Варя, анау кішкене сіңлім Лина. Бүгін бір қонақтар келіп жатыр екен, соған бір орыстың бір дәстүрлі тағамын дайындап жатырмыз. Мұның аты Блина. Бұл сағынышқа, қуанышқа, тойға, ұзатқан қызға, түсірген келінге қуаныш ретінде амандық тілеп істейтін тамақ. Түскен келінге, ұзатқан қызға, ұзатарда қызды аттанарда шешесі блинді пісіріп қызын аттандырады блиндіға. Барған жерінде жағымды бол, блиндідей жұмсақ бол, сармайдай жұмсақ бол, жағымды бол барған жерінге. Келген келінге де сөйтіп таттырады екен. Орыстар, келін есіктен аттағанда алдымен блинді таттырады екен, сол сармай жағып. Сармай енді жұмсақ жағымды несі қойын, еріп тұратын, жүрегі жұмсақ болсын деп. Енді осы келіп жатқан мен меймандар келіп жатыр екен, соған енді арнаулы блинді пісіріп, енді өзіміздің бір шын жүректен бір қуаныш алғысымызды білдіріп қоймақшымыз. Мына жұмыртқа біз өзіміз үш реңменен бояймыз. Орысымыздың үлкен тамағы мынау. Мынау енді бәрі мынау үш жұмыртқа дегенменен мынау үшеуінің үш мәнісі бар. Мына чезіреңімізді біз мына көктемнің келгенін қарсы алып, бүтін туыс туған, дос ағайын, көрші қоламдардың аманшылығын тілеп осыны бояймыз. Мына көк жұмыртқа немене чезіреңімізді. Енді мына қызылымызды біз осы бүтін енді ауыл аймағымыз, туыс туғанымыз, көрші қоламымыз болсын, қай жер болсын түгел осының амандығын тілеп бояймыз бұны. Енді мына сарымызды біздің енді бір жыл мол өнім болсын. Мол өнім болсын деген тілегімізбенен бояймыз. Мынау үшеуінің үш немене мәнісі.